Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadrmende oраза tutқан жамағат. Алла тағаланың сәлемі, рахымы және берекесі болсын баршамызға. Бүгінгі tutқан оразаларымызда еткен дұға тілектерімізді Алла тағала қабыл етсін. Әр күнгі ауызашарларымыз өздеріңізге белгілі болғандай, демеуші қамқор жандардың көмегімен, солардың демеушілігімен беріліп келеді. Бүгінде Мергенбаев Сайран деген ағамыздың және сол әулеттің міне анасы да отыр, өздері отыр, барлығы отыр. Демеушілігімен ораза ауызашар беріліп жатыр. Бүгінгі ауызашарымыздың көркін келтіріп, бірден сұрақ жауапқа көшсек. Бүгінгі сұрақ жауабымызда 3 қана сұрақ болады. Сондықтан мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмай, құлақтарыңызды бері қарай тігіп, сұрақтарды жақсылап тыңдап отырыңыздар. Ең бірінші сұрақ Құран кәрім жайлы. Осы Рамазан айы Құран түскен ай болғандықтан, Құран туралы сұрақтарымыз болады. Құранда ең көп айтылатын қауымның аты қандай? Құранда ең көп қай қауым туралы айтылады? Бұл біздің бірінші сұрағымыз. Ассаламу алейкум. Есіміңіз кім? Олжасбек. Олжасбек, медреседе оқымайсыз ба? Нұр-Мүбаракта? Политехта оқиды екен, бәрекелді. Олай болса, сұрағымыздың жауабын сен тыңдайық. Адаспасам Бани Исраил ұрпағы. Олар кімді кісі? Қазір ма? Израилде. Бәрекелді, жауап дұрыс. Құранда ең көп айтылатын қауым Бани Исраил қауымы. Яғни Исраил ұлдары қазіргі Израиль елін мекендейтін яһудилік дініндегі қауым. Бәрекелді. Біліміңіз артып. Бұл сұрақтар бекер таңдалынбайды. Құрметті ағайын, Құранда не айтылған? Не туралы көп айтылған? Қандай нәрсеге маңыз берілген? Құран өзі 600 беттен тұратын кітап. Сол кітапқа Алла тағала ең өзекті нәрселерді теріп жазған. Тіпті өте маңызды нәрселердің өзі бір ғана аятпен, 2 аятпен келеді. Солай бола тұра Құран кәрімнің бірнеше сүрелері, бірнеше беттері Бани Исраил қауымына арналған болса, бұның мәні неде деп жамағат ойлансын деген оймен осындай сұрақтар қойылды. Екінші сұрағымыз, Құранда Сүлеймен пайғамбар алейхиссалам жан-жануарлармен сөйлескендігі айтылады. Сүлеймен пайғамбардың сөйлескен жан-жануарларынан, жәндіктерінен 2 жәндіктің атын атап беріңіз. Сүлеймен пайғамбар Құранда кіммен сөйлесті? Қандай жан-жануармен сөйлесті? Мейлі біреуін атаңыздар. Кім бар? Бір-ақ рет шығамыз. Ар жақтағы 2 адамның біреуі шықсын. Ассаламу алейкум. Есіміңіз кім? Әбдіжәлел. Құранда Сүлеймен пайғамбар алейхиссалам кіммен сөйлесті екен? Құмырсқамен сөйлескен ғой. Құмырсқамен сөйлесті. Бәрекелді. Екіншісі есіңізде жоқ па? Айқайлап айтыңызшы, кіммен сөйлесті? Құспен сөйлесті дейді. Бәрекелді. Сүлеймен пайғамбар Құранда құспен сөйлескендігі айтылған. Құстың есімі Худхуд. Бүгін міне батылдық танытқан үшін Әбдіжәлелге сізге сыйлық, біліміңіз арта берсін. Білмен дәстүр кітабы. Соңғы сұрағымыз мақал-мәтелдер. Мақал-мәтелдер қазақ болғаннан кейін қазақтың тілін, қазақтың мақал-мәтелін жақсы білсін жастар деген оймен осындай сұрақ қойылып отыр. Бір оңай мақалдар. Мен бас жағын айтам, сіздер аяқтайсыздар. Мысалға бір жолы болар жігіттің алдынан кім шығады?
Ne жаққа шығамыз бірақ? Келіңіздер. Және жалғасы болады, тағы да бірнеше мақал сұраймын. Соған дайын болғандар келіңіздер. Ана кісі келіп жатыр. Ассаламуалейкум. Есіміңіз кім? Рафаэль. Рафаэль, бәрекелді. Сіздің ұлтыңыз қандай? Шешем татар, әкем өзім. Бәрекелді. Осы қазақтың мақал мәтелдерін жақсы білесіз бе? Білемін. Бәрекелді. Олай болса, сұрақтарымызды қазір жалғастырамыз. Бұл мақалдар кітаптағы мақалдардан өзгеше. Бұл мақалдар ауызекі тілдегі халықтың өз арасында жүрген мақалдар. Және бұлардың мағынасы да әлдеқайда терең болып келеді. Олай болса, кеттік. Жолы болар жігіттің Жеңгеш шығар алдынан. тауықтың түсіне не кіреді? Жеңгеш, тарма. Тары дедіңіз, е? Бәрекелді, тауықтың түсіне тары кіреді. Жығылып жатып, кімге кіреді? Сүрінгенге келмейді. Бәрекелді. Тоқал ешкі мейіз сұрайын деп не істеді? Мезін айырып, мезін. Мейізден айырып қапты, я. Қасқырдың әлі кетсе, ешкіні кім дейді? Қасқырдан естігендер бар ма? Қасқырдан әлі кетсе, ешкіні апа дейді екен. Өзім жылап келе жатсам, Бұдан да бетер білем шығар. Өзім жылап келе жатсам, алдымнан жылап шықты. Еңіреп жылаған шығар. Өкіріп жылаған шығар. бәрекелді, өзім жылап келе жатсам, алдымнан өкірген шықты дейді. Тентек не жинайды? Шоқпар жинайды. Бәрекелді, тентек шоқпар жинайды. Қисықтың несі қисық? Қисықтың несі де қисық? Қисық. Өзі де қисық. Қабырғасы. Қисық па енді, тағы бірдеңесі қисық. Несі қисық? Үй емес. Сөзі қисық. Жоқ, адамға қатысты емес. Кез келген қисық нәрсеге қатысты. Күн шығып тұрған кезде. Көлеңкесі де қисық. Бәрекелді, қисықтың көлеңкесі де қисық деп айтады. Бәлен жерде алтын бар. Іздеп барсам, бәлен жерде алтын бар. Іздеп барсам тас. Соған ұқсас, іздеп барсаң тас та жоқ деді. Бәлен жерде алтын бар, барсаң бақыр да жоқ деп айтады. Мен не деймін? Ешкім Мен не деймін? мен не деймін, домбырам не дейді. Имам не дейді? Бәрекелді. Қобызым не дейді деп те айтылады. Бәрекелді. Рафаэль ме атыңыз? Сізге Алла разы болсын. Осы мақалдарыңыз жақсы меңгеріп алған үшін сізге сыйлық. Біліміңіз арта берсін. Аллаху акбар деп қойыңыздар. Қадірменді жамағат, бұл ай әрине көңіл көтерген, күлген жақсы, бірақ негізінде құлшылық айы. Сондықтан да қазір осы ауызашардан кейін тарауығымыз бар, құлшылығымыз бар, соған оралайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде екі күні бірдей болған адам зиянда дейді. Бұның мағынасы кешегі күні мен бүгінгі күннің арасында ешқандай бір айырмашылық жоқ болса, ол адам зиянда. Яғни кешеден көрі біз бүгін ерекше болуымыз керек. Бір нәрсені артық үйренуіміз керек. Немесе кеше жасамаған бір істі бүгін жасауымыз керек. Бір біліміміз бүгінгі мысалы ойын сұрақтардан кішкене бір нәрсе білген болсақ, ол да бір біздің осы зияннан құтылуымызға себепкер болар деген жақсы ниеттеміз. Алла субханаху ва тағала осы ниеттерімізді қабыл етсін. Бүгінгі мына ауызашар беріп жатқан бауырларымызға, ағаларымызға, аналарымызға бір дұға жасап қояйық. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك سمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وعلى رزقك اخترنا وصوم الغد من شهر رمضان نوينا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. Ya Jaratuşa Allah Teala özüne iman keltirdik. Özüne senim arttık, tevekkel ettik. Özünün bergen rızık nasibinden orazamızı açtık. Allah Teala bizlerge kuş-kuvat, jеңilдик berip, ötken ketken günahlarımızды keşirip özün kabiliyete gör. Allah Teala bugünkü ağız aşardı berip жатkanдарga, osunda kelip dam ağız tiygenderge, osunda hizmet kılgandarga Allah Teala özünün rahminde töge gör. Otbasılarına bereke, amandık berip, türlü jamaatçılık, pelejala, kesir kırsıklardan özünü saktay gör. Allah Teala barşalarımızın her birisimizde özünün jar bola gör. Gufranaka Rabbana ve ileykel masir. Allah.